Арай, Аха. саған сұрақ қоямын, тек г-дан басталатын сөз айтасың. Хорошо. Есімің кім? Гаухар. Гаухар. Кеше душта не істедің? Гельмен шомылдым. Гельмен шомылдың. Кеше Бекспен не істеп жүрсің? Гамбургер жедім. Гамбургер жедің. Қандай темекі шегесің? Темекінің аттарын қаяқтан білемін мен? Тапсай, тапсай. Уинстон. Уинстон. Кеше отырыста жоқ болып кеттің, қаяққа кеттің? Галош сатып алуға. Галош сатып. Иә. Қандай колготки киесің? Гелевый. Гелевый. Гелевый колготки. Карина, саған сұрақ қоямын. Бас әрпі Е-ден басталу керек. Хорошо. Хорошо ма? Давай. Есімің кім? Еңлік. Кешегі насыбай не істедіңдер? Ешнәрсе. Қандай тамақ жақсы көресің? Ет. Ет жақсы көресің. Аяғың размері қанша? 58. Бәрін таста. Жасың қаншада? 55-те. 55-те, бәсе кәрі көрінесің. Привет, Жансая. Привет. Саған сұрақ қоямын. Бас әрпі Б-дан басталу керек. Аха. Есімің кім? Балжан. Балжан. Жігітіңнің есімі кім? Бақыт. Саған сөз салса не дейсің? Бар деймін. Қандай пиво жақсы көресің? Мен пивоны аты білмеймін. Айтса, айтса. Бармен. Бармен. Сені алып қашып кетсем не істейсің? Барам. Барасың ба? Кеттім онда, алып қашамын. Камила, саған сұрақ қоямын. Бас әрпі сыздан басталу керек. Келістік па? Иә. Қанша жігіт лақтадың? 80. Соңғы жүрген жігітің есімі? Сырым. Сырым. Бәрін бірде жақсы көрем, жақсы. Кеше жігітің екеуің жоқ болып кеттіңдер, қайда кеттіңдер? Не істедіңдер, айтыңдар. Серуендедік. Кеше насыбай не істедіңдер? Су іштік. Насыбаймен бірге су іштіңдер ма? Темекі шегетін болғансың ба не? Мен сені қазір алып қашсам не істейсің маған? Соттаймын. Ей, қарындас, айдай жүзді жамалың. Назерке, саған сұрақ қоямын. Бас әрпі М әрпінен басталу керек. Келістік па? Жарайды, жарайды. Қандай темекі шегесің? Макарон. Бір күнде қанша жігітпен жүресің? 1000. 1000? Боянбасаң қандай қыз боласың? Маймыл. Жасың қаншада? 1045-те. Мен сені қазір алып қашсам не істейсің маған? Давай, давай, давай. Жарайды. Мери, саған қазір сұрақ қоямын. Бас әрпі Ж әрпінен басталу. Келістік па? Иә. Қанша бала туасың? 7. Күйеуіңнің қанша әйел болғанын қалайсың? 70. Ей, қарындас, айдай жүзді. Өзіңді қандай адамға теңейсің? Жайдақты. Жайдақ. Мені не істегің келіп тұр, айтшы. Жылытқым келіп тұр. Бәрін бірде жақсы көрем, жақсы көрем. Туалетте не істейсің? Жайма жеймін. Жаннұр, саған қазір сұрақ қоямын. Бас әрпі Т әрпінен басталу. Келістік па? Келістік. Кеше клубта не істедіңдер? Төбелестік. Мұртыңның ұзындығы қанша? 4 сантиметр. Бір күнде қанша жігітпен жүресің? 9. Маған жүрегіңді қанша теңге сатасың? 900 миллион. Әлемнің сан түрлі боя. Мен саған қазір сөз салсам не дейсің маған? Тоқта, сосын жауап беремін деп айтамын. Ей, қарындас, айдай жүзді.